На-на-на. Қараңдар, достар, маған Қуаныш айтып отыр, ода скин ауысты деп. Бірақ, достар, бұл не, бұл не, мынау не, мынау, ол, это же обычный скин Қуаныша Ермека. М? Какого черта вообще ты несешь? Вот мен, я не, Insane. я не стебусь. О, стоп. Я задюпал в воду? Какого? Достар, қазір сундуктарды лутать етсек, ана адамдар менен, мен, маған енді артынан. Лук жатыр, лук жатыр. Бе. Тыңдар, тыңдар, тыңдар. Блин. Йосы. Йо, алдыңда что ли? Йо. Эй, зачем? Почему? Вот реально. Йо, йо. Көрдің ба, көрдің ба жаңа не болғанын? Тим жасады, типа, давай затимимся. Қазір, дәл қазір бірнеше команда қалды. И мен өзім ғана, себебі біздің дорогой Кука өліп қалды. И в то же время они успели. Зачем, зачем, зачем? Мен қайдамын деп ойлайсың? Сен Тапшы мені. 22-ші лоббидасың. Жоқ, мені прям көрші. Ладно, ладно. А, мен уже түсініп отырмын. Типа түсініп отырмын, сен қайда екеніңді. А, мен түсіндім. Мен көріп тұрмын. Ты спалился. Все, кеттік. Дон-дурон, дурон-дурон-дурон. Ай, блин. Привет. Привет. Пока. А! Привет. Пока. Вот это прикол. Ну а чё уже, надоел. Чё там за мной ходит, ходит. Бүгін елімізде 136 ұлт пен ұлыстың өкілдері бір тудың астында тату тәтті ғұмыр кешіп жатыр. 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бір шаңырақтың астындағы халқымыздың достығы мен өзара түсіністікті одан әрі жалғастырып, еліміздегі татулық әрдайым берік болып, қашанда да ынтымақ, бірлік мәңгі жасай берсін. Достар, осы моментке дейін көргендеріңізге үлкен алғысымды білдіремін. Сіздермен болған Нұрай Руслан. Әрине де арнаға жазылып кетіңіздер, және де осы видеоға лайк қойып кетіңіздер. Мен тек сіздерге рахмет айта аламын, және де келесі видеода көріскенше. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll